Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы, журналист, Ұлан газетінің бас редакторы Жұлдыз Әбділда ханым. Жұлдыз ханым, қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Бәрекелді, енді әңгімемізді бірден қыздырып алып бастай жөнелсек, қарсы болмасаңыз. Жұлдыз ханым, осы қазіргі кезде бір қазіргі қазақ журналистикасы туралы бір айтатын әңгіме де көп, мақала да көп, сын да көп, сөз де көп. Осы сіздерден сәл үлкен буын, сіздерден алдыңғы буын, тіпті сіздердің буынның өзі бір журналистиканың бір қасаңданып кеткендігін бір жиі тілге тиек етіп жатады. Жалпы бір романтика қалмады деген сияқты сөздерді айтады. Осы жалпы журналистикаға романтика керек пе өзі бір? Осы не пікір? Бұрынғы уақытта журналистикаға қойылатын талап мүлдем бөлек болды да. Бүгінгі күні журналистикаға қойылып отырған талап мүлдем басқа. Біз тіпті бұрынғы кезде айтпағанның өзінде, біз жаңадан журналистикаға араласа бастаған кезде, ол кезде адамның әсерін жазу, өзінің эмоциясын көрсету, тіпті азаматтық позициясымен көрсетіп отырып жазу, ол кәдімгі заңдылық сияқты болатын. Өкінішке қарай журналистің міндеті олай емес екен. Журналист болып жатқан оқиға туралы, немесе кез келген бір қоғамда құбылыс туралы тек қана өзінің көрген білген нәрсесін және сарапшылардың пікіріне жүгіне отырып қоғамға ақпарат жеткізуші екен. Өкінішке қарай біз оған кішкене дайын болмай шыққан сияқтымыз, өйткені біз бәрібір өзіміздің пікірімізді айтқымыз келіп тұрады. Мынандай объективтілік деген журналистиканың ең негізгі қағидаларының бірі ғой, журналистикаға қойылатын ең негізгі міндеттердің бірі, бірақ та біз осыдан кішкене алшақтау екенбіз. Бәрібір біз өзіміздің жаңағы жеке пікірімізге, жеке көзқарасымызға көбірек сүйенеді екенбіз де. Сосын жаңа біздің қатарымызда менің ойымша, мен осылай ойлаймын деп өз атымыздан жазу. Және жай ғана репортажды емес, мақаланы да өз атымыздан жазу өте кең етек алған екен де. Бүгінгі күні журналистикаға деген талап мүлдем басқа болып отыр. Біз тек қана ақпаратты жеткізуіміз керек. Ары қарай оқырман, тыңдарман немесе көрермен қорытындыны өзі жасауы керек те. Және сонымен бірге дәл қазіргі күні бізде журналистикаға мультимедиа қосылып жатыр. Иә, біз тек қана мақаламызды жазып отырмай, енді мультимедианы да игеру керек болып жатыр. Мәселен, мен жаңадан жұмыс істей бастаған кезде, біз мынандай ақ қағазға қолмен жазып әкелетінбіз. Оны апайлар басып, бізге беретін, біз оның қатесін қарап, редакторға оқытып, одан кейін қайтадан қатесін салып, сөйтіп өткізетінбіз де, одан кейін ол материалдың ары қарайғы тағдырында біздің шаруамыз жоқ болатын. Ал қазір оны безендіру, оған жаңа инфографика жасау, я болмаса оны жаңа орналастыру, верскасы бәріне журналистің өзі араласуы кішкене маңыздырақ. Және журналист бір өзі бір медиа сияқты болу керек дегенде талап бар да бүгінгі күні. Сондықтан енді қазір мен кейде қалжыңдап айтам, енді үйренбесек бір 10 жылдан кейін қазір жастар бізді ығыстырып тастайды деп ойлаймын. Үлкен кісілерді айтпағанда, мысалы 35 пен 45-тің арасында буын ең былай айтқан кезде керісінше жаңағы толысып келе жатқан буын болып есептеледі ғой. Соған қарамастан енді бір 5 жылда біз көшке ілесе алмасақ, онда бізді оп-оңай ығыстыра салады деп ойлаймын. Демек, сіздің ойыңыз бойынша, қазіргі заман талабы бойынша дейміз бе екен, журналист өзінің көзқарасын айтуға болмайды. Иә, журналист өзінің көзқарасын көрерменге, оқырманға, тыңдарманға қалдырып қоямыз. Журналистің көзқарасы, ол журналистің көзқарасы, иә. Мәселен, мен бір нәрсені ұнатпауым мүмкін. Менің көңілімнен шықпауы мүмкін. Қарапайым ғана мысал, мектеп оқулықтары дейік, иә. Менің көңілімнен шықпайды. Мен мысалы ата-анамын дейік, маған қиын болып жүруі мүмкін да. Бірақ мен мақала жазған кезде мектеп оқулықтары қиын, мен түсінбеймін деп жаза алмаймын. Мектеп оқулықтары қандай балаға есептелген? Әдістеме бойынша ол қалай жасалды? Оның авторы не айтады? Басқа ата-ана не айтады? Бәлкім 20 жыл ұстаздық еткен адамның пікірі басқа шығар. Бүгін жаңадан мұғалімдік қызметке келген
білген адамның пікірі басқа шығар, иә? Және осы педагогика саласындағы ғалымдардың пікірі мүлдем бөлек шығар. Менің міндетім журналист ретінде соның барлығын талдап беру. Яғни мен оқулықтар не деген қиын, бұл деген сұмдық, біз балаларды ақымақ қылып жатырмыз емес. Керісінше, бұл оқулықтар мамандардың айтуына қарағанда талапқа сай көрінеді. Қазіргі кезде дамыған елдерде осындай жүйемен оқиды екен. Бұл жүйенің артықшылығы мынандай, дегенмен мынандай-мынандай кемшіліктерін де айтады деген сияқты жазуым керек та. Яғни осы нәрсе бір бізде бәрібір кішкене әлде бір кемшіндеу болып тұр деп ойлаймын. Дәл осы нәрсені сұрайын деп отырмын. Осы бізде бір журналистикаға, журналистерге бір ерекше бір жүк дейміз бе екен, ерекше бір көзқарас көп сияқты оларға қатысты. Қоғамның бір айбалит сияқты көретіндер көп. Осы бір қаншалықты дұрыс? Ол бізде мынандай көзқарас бар да, бір журналистика деген бір өте мәртебелі мамандық сияқты қарайды да кейде. Мен ылғи да студенттерге де айтам, барлық жас журналистерге де айтатын, журналистика деген ондай бір мәртебелі, елден ерекше мамандық емес. Басқа мамандықтардан оның ешқандай айырмасы жоқ. Дәрігерден, мұғалімнен, күзетшіден, тігіншіден, аспаздан оның ешқандай айырмасы жоқ. Барлығы өзіне жүктелетін міндеті бар, сол міндетті атқару керек те. Яғни сол сияқты бізге де журналист ретінде жүктелетін міндет бар, біз соны атқаруымыз керек. Кейде бізде жаңа бұрынғы немен қалыптасып қалған, бір жерде бір дау шығып жатса, шу шығып жатса, сендер журналистсіңдер ғой, келіп осын жазыңдар, көрсетіңдер дейді да. Егер біз оны жаңа екі тарапты, иә, журналистиканың талабы бойынша екі тарапты сөйлетіп, жаңағы сөйтіп беретін болсақ, ой, бұлар өздерін жаңа көздеп кетті, болмаса қорқытты деген сияқты айтуы мүмкін да. Ол дұрыс емес. Біздің міндетіміз жаңағы өзі айғайлап тұрған адамдардың айғайына аттан қосып, оларды одан бетер ары итеру емес. Керісінше, біздің міндетіміз сол мәселенің мән-жайын түсіндіру. Түсіндіру деген нәрсе болмағандықтан, қазір бізде шатасу да көп те. Мысалы, кез келген бір ақпарат шықса, бір журналистің немесе бір кез келген қоғамдағы белсенді азамат қазір бір медиа сияқты, иә, өйткені әлеуметтік желіде әрқайсысының 5000 жаңа жазылушысы бар дегендей, досы бар дегендей, солар арқылы ол өзінің идеясын таратып отыр, өзінің ойын таратып отыр да. Осындай жағдайда егер журналист өзіне кішкене бір жауапкершілік артпаса, онда ол қоғам үшін де қауіпті деп ойлаймын. Егер бір журналист шығып, мысалы, кеше қарапайым мысал, иә, қазақ тілі тесттен алынып тасталды деген нәрсе, сол кезде мысалы журналистер оған лесе кетпей, не себептен, қалай болды, қазақ тілі қамтылу қай деңгейде, қай жерде тапсырады, қалай тапсырады, оқу сауаттылығының жаңа қазақ тілінен айырмашылығы қандай, артықшылығы қандай, кемшілігі қандай, соны жазу керек еді, соны айту керек еді. Бірақ бізде өкінішке қарай жаңа бұл не деген сұмдық, тілімізді құртып жатырмыз деген сияқты бағытта болып кетті да. Осы жаңа журналистерге ерекше жүк артамыз, оларға бір мәртебе береміз дегеннен шығады. Осыны кейде біздің әріптестеріміз дұрыс түсінбей қала ма екен, әлде соған шынымен сеніп қала ма екен, бір өздеріне бір соттың немесе бір прокурордың міндеттерін алып жазып жатады. Осындай бір қиын жағдайлар, үрдістер неден шығып жатыр? Енді ол бұрында болды да, ондай нәрсе. Мәселен, ылғида айтылатын нәрсе, журналист ол сот емес, журналист прокурор емес та. Егер тіпті бір адамды өлтіргенін біз көріп тұрсақ та, оны біз азғын, я болмаса қанішер адам өлтірген оңбаған деп айта алмаймыз да, қылмыскер деп айта алмаймыз. Өкінішке қарай бізде алаяқ, қылмыскер, оңбаған, жаңа жазасын алсын деген сияқты сөздер, тіркестер кетіп жатады. Егер шындасақ, кез келген адамды қолынан жетектеп сотқа алып баруға болатындай жағдайларды. Бұл біздегі біріншіден кәсіби деңгейдің төмендеп бара жатқанының белгісі. Екіншіден жалпы этикет дейді ғой, журналистік этика, иә, журналистің әдебі, жалпы этикет деген нәрседен біздің хабарсыздығымызды көрсетеді да. Қарапайым ғана бір мысал, бізде мысалы ұлтқа қатысты, дінге қатысты, я болмаса басқа жаңағындай осындай бір ерекше нәсілге қатысты нәрселер, олар кәдімгі журналистер өздерін соңғы инстанция сезініп жазады да, сондай айтады. Ол дұрыс емес. Біздің міндетіміз өзі жаңа өртенейін деп тұрған нәрсеге барып одан бетер май құйып оны жандыру емес қой, керісінше оны сөндіру де емес біздің міндетіміз. Осы кейінгі буынның қателігі деп есептейтін болсақ, бұл қателіктің бастауы сол алдыңғы буында да тұрған жоқ па? Иә, кейінгі буынның
қателігі деп есептемеймін, өйткені кейде мен қарап отырып, мысалы әлеуметтік желіден жасы 40-тан асқан үлкен ағаларымыздың, апаларымыздың кәдімгі жалындап сөйлеп отырғанын көремін да, енді дұрыс аға бола алмаған шығармыз, дұрыс әпке бола алмаған шығармыз бәлкім. Енді ол да бар шығар. Екінші жағы бар, мен былай деп түсінемін да, бұны бұл аға болу, әпке болудан да емес. Мысалы, біз адамдар бір ойын айта алмайтын кездер болды да. Мысалы, біз енді ойымызды кімге айтамыз? Достарымызға айтамыз, бір наразылығымызды үйде айтамыз, басқа жерде айтамыз. Мәселен, бізге бірдеңе ұнамаса, күні бойы ол ішімізде жиналып жүреді да, кешкісін үйге келіп айтатын едік те, мысалы, бүгін осындай болды, не деген сымдық дегендей. Ал қазір ол керек болмай қалды да, қазір әлеуметтік желі, құдайға шүкір, бәрінің қолында телефон бар. Кез келген нәрсені зыр еткізіп жаза қояды. Сосын оны оның әсерін, аудиторияға әсерін, қоғамға әсерін, оның жалпы дұрыс бұрыс екенінде таразға тартып жатпайды да. Қарапайым ғана бір мысал, адамдар алады да, егер өзі жаңағы бір полиция қызметкеріне сол күні пара берген болса, бітті, бүкіл желіні шулатып, бүкіл жаңағы жол полициясы жемқор, парақор, не деген сұмдық, менің ақшамды алып алды деп жазады да. Ал енді оны не себеп болды? Ол өзінен өзі барып, ешкім-ешкімнің ақшасын тартып алмайды. Адам өзі ережен бұзады, яумаса құжаты дұрыс емес, яумаса басқалай бір тәртіп бұзушылық болды да, сол себептен және оның заңды жолы бар, иә, тәртіпті бұздың ба, жауап бер, әкімшілік бұзушылық, иә, бұзушылық жөнінде жаңағы шаралар бар. Бірақ та біз оған көп ақша шығарғымыз келмейді. 18 мың штраф төлегенше, одында 5 мыңды қолма-қол бере салғанды дұрыс көреміз де, сөйтіп өзіміз тықпалап, өзіміз оны береміз де, сосын келіп әлеуметтік желіде жаңағындай нәрсе жазамыз да. Яғни біздің бір екі жүзділігіміз қоғамның да көрінеді. Кеше ғана бір қыз баланы жүргізуші куәлігін сыйға тартқан, мысалы, жазбаған адам қалған жоқ та, ал соны жазып отырған адамдар өздері қаншасы сатып алмай былай барып тапсырып алды екен деген сұрақ бар да. Шынымен, я болмаса бала туылғаннан бастап біз деген өзіміз жаңағы дәрігермен келісеміз, балабақшаға орналастыру үшін де бірдеңе беріп жатамыз, мектепке бәріне өзіміз береміз да, мұғалімдерге сыйлық жасайық деген сияқты нәрсенің бәрі ата-анадан түседі. Қазір енді өзімде ата-анам сол кезде байқаған бірде бір мұғалім, я болмаса мектептің директоры бізге мынандай нәрсені әкеліп беріңіз, бізге мынандай сый жасаңыз деп айтпайды. Тіпті оған намек дейміз ғой, ондай да нәрсе жоқ, емеурін де білдірмейді да. Оның барлығы ата-аналардан шығады. Ата-ана, мен сый жасап жүрсем балама жақсы қарай ма? Я болмаса бір жерге жаңағы әлі күнге дейін мынадай түсінік бар да қоғамда, жаңа жұмысқа тұру үшін таныс керек, оқуға түсу үшін таныс керек деген түсінік әлі бар. Қазір жұмысқа тұру үшін таныс керек емес десең, адамдарды сендіре алмайсың көп жағдайда. Сондықтан бұл біздің жаңағы әркімнің қолында жаңағыдай мүмкіндік болып, және ол мүмкіндікті әркім өзінің шама шарқына қарай және өзінің түсіну деңгейіне қарай пайдаланып жатқандықтан деп ойлаймын да. Басқаларға зиян тиюі мүмкін ау, басқаларға әсері болуы мүмкін ау деп ойламастан, біз кез келген нәрсені таратып жібереміз қоғамға. Мына оқулық деген дұрыс емес, мұғалімдердің бәрі сауатсыз, мектептің бәрі құрып кетті, балабақшада балалар дұрат деген сияқты, біз сондай ақпараттар тарата береміз да. Оның бәрі айналып-айналып келіп, екінші адам да сондай бір оған ұқсас бір жағдаймен кез болған кезде, міне бұл ылғи айтылып жүрген нәрсе енді менің де алдымнан шықты деп жазады да. Яғни осылай-осылай жалғасып кетіп жатқан нәрсе деп ойлаймын. Компьютердің ар жағында отырған адамның қандай көңіл күйде отырғанын, қандай көңіл күйде отырып жазғанын сезінбей-ақ ақпаратты жұта береміз дейсіз ғой. Иә. Жұлдыз әпке, осы қазіргі кезде журналистикада мүмкіндік өте көп сияқты көрінеді бұрынғы кезбен салыстырғанда. Қазір отырасыз дағыны тарс еткізіп жариялап жібере аласыз, кез келген жерге ақпаратыңызды ұсына аласыз. Сайтта көп, телевидениенің функциясын атқаратын жаңағы порталдар да қазір жиілеп кетті. Бірақ неге сөйте тұра бір ақпаратымызда, жаңалығымызда, шоуларымызда тым арзан, тым жеңіл болып кетті? Бір қарағанда керісінше сапамыз бұрқылдап өсу керек еді ғой. Қателеспесем, қазір біздің телевидениенің бір 80-70% көңіл көтеру бағытындағы бағытына кетіп бара жатыр да. Енді ол жерде көңіл көтеру дегенді кім қалай түсінеді? Мәселен, бір адам көңіл көтеру дегенді достарымен кездесіп аңға шығу деп түсінеді. Екінші бір адам оны жаңағы клубқа бару деп түсінеді. Үшінші бір адам үшін ол енді барынша жаңағы ішіндегі желін шығарып
тойлау шығар деген сияқты. Кім қалай түсінеді, сол деңгейде кетіп жатыр. Оған қойылып жатқан талап жоқ та. Сондықтан ондай талап болмағаннан кейін бізде әрине сапа төмен болады. Әйтпесе жаңа өзіңіз айтқандай мүмкіндік өте көп. Қазір бір адам өзі видео түсіріп, өзі оны редакциялап, өзі аудиосын жазып, өзі инфографикасын жасап, бәрін жасай алады та. Бұл жағынан біздің журналистерге қарағанда шын айту керек, кейбір жекелеген басқа адамдар әлдеқайда артықшылықтарын көрсетіп отыр деп ойлаймын. Жұлдыз, мынаны айтыңызшы, осы сіздер енді бір журналистикаға араласқан жылдары, уақыттары баспасөз өте бір пәрменді болды. Қазір ол олай емес деп айтайықшы. Бұл қанша уақытқа дейін созылады? Әлде осы газеттің төмендеген бе? Сіз қалай бір болжар едіңіз? Болжам айту қиын, бірақ дегенмен жастар шығып келе жатыр. Және ол қазіргі шығып келе жатқан жастар бізден бір пәс жоғары. Мысалы, қазір киноға да бір жаңаша көзқарасты жастар келіп жатқан байқауға болады. Қазір өнерде де сондай бір жаңаша көзқарас байқалады. Журналистикада да байқаймын. Мен мысалы қазір былтырғы жылы бір жарты жыл Сүлейман Демирел университетінде сабақ бердім. Сол кезде көрген кезде мен студенттерге не нәрсе үйрете алдым білмеймін, бірақ мен өзім студенттерден өте көп нәрсе үйрендім. Жаңаша журналистиканың жаңаша келбетін қалыптастыруға олардың қауқары жетеді. Сондықтан сондай балаларға мүмкіндік беру керек деп ойлаймын. Бүгінгі жас журналистердің ішінен мен өзім ондай балаларды көп көремін. Біздің Ұлан газетінің қазір енді 16 бет болып шығып жатырмыз ғой, соның жартысына жуығын жас тілшілер толтырып отыр деп айтсақ болады, және олардың материалы біздің материалымыздан кем емес, кейде тіпті өте қызықты. Кейде өзің қызығып қарап оқисың. Жастардың арасынан жақсы нышанды көп байқаймын, және олар болашақта бәрібір өзгертеді деп ойлаймын. Барлық салада. Жұлдыз ханым, мынаны айтыңызшы, осы қазіргі кезде журналистикада ол интернет сайттар болар, газеттер болар, бір қарап отырсаңыз, бір әдебиеттегі, мәдениеттегі, бір қоғамдағы тұлғаларға, бір қайраткерлерге қатысты, олар не айтса да бір оған қарсы сөз айту, немесе керісінше оларды мойындамау дейміз бе екен, бір сондай үрдіс бір кең байқалатын сияқты. Осы қашаннан басталды? Немесе осы бізге қаншалықты зиянды? Бұл Қазақстан бір тұлғасы жоқ болар, бір тұқыл тобыр жасау саясатым, әлде бұны қалай түсіндірер едіңіз? Бір кездері мен өзім осыдан бір 8-9 жыл бұрын шығар, Жас Алаш газетіне, ол жерде істемейтін кезінде бір мақала жаздым да. Біздің үлкен тұлғаларымыздың бір кішкене жалтақтыққа, жағымпаздыққа бойырып бара жатқанына қатысты сондай бір мақала жаздым да. Оның ішінде енді бәрін көбін сынға алдым, сосын ол кезде де қазақ қарасам аттарын атап. Қазір мен сол мақала үшін кәдімгідей өкінем. Кәдімгідей өкінем, өйткені ол кісілердің көп өмірден өтіп кетті. Қазір мен түсінем ол кісілердің одан басқа амал болмағанын. Я болмаса оны бір сондай бір есеппен жасамағанын. Бәлкім кейбірінің есеппен жасағанын, бәлкім кейбірінің мәжбүрліктен жасағанын түсінем да. Сондықтан сол апаларым, ағаларым ішінде кейбір маған ренжіп жүрген де кісілер болды. Қазір енді адамның жасына байланысты нәрсе да. 30 жасқа дейін адам бәрібір басқаша қарайды. 25 жасқа дейін тіпті жаңа бәрінен көп нәрсені талап етіп тұрасың. 30 жасқа дейін енді адам деген жаңа бәрі неге олай болмайды деп сен ойлағаныңдай болу керек сияқты болып тұрады да. 30-дан асқаннан кейін артындағы жасаған дүниеге қараған кезде өзің жерге қарап қалатын кездер көп болады. Мысалы, кейде маған енді сіздің мен мақалаларыңызды оқып едім деп біреулер айтса, мен кішкене қызарақтап қалам. Неге? Өйткені ол мақалалардың көпшілігі журналистиканың талаптарына жауап бермейтін еді. Және ол мақалаларда адамның жанына тиетін де нәрселер бар еді. Артық кеткенде тұстарым көп еді. Соның барлығын байқаймын да. Сондықтан қазір ондай қателікті жасамауға тырысасың. Яғни адам осы бұрынғы өзіңіз айтып отырған қателіктеріңізді кейінгі шәкірттеріңізге тәжірибеңізбен байланыстырып айтасыз ба? Үйретесіз бе? Осы эмоцияңызды ауыстықтай жүріңіздер дегендей. Міндетті түрде айтам. Студенттерге сол былтыр жарты жыл сабақ берген кезде ең бірінші кезекте осыны айтып жүрдім да. Сосын мен соңғы 10-11 жылда Медианет деген бізде жекеменшік журналистика мектебі бар халықаралық. Сол жерде жаңа тренермін. Сол жерде келген студенттерге міндетті түрде айтам. Адамның ең бірінші адам жанын ауыртпауға, адамға осы адамның орнында мен болсам осыны қалай қабылдар едім.
деп қойып көріңіздер деп айтам да. Өйткені ешқашан осы адам орнында мен болсам қалай қабылдар едім деп қойып көрмеген екен. Кейде эмоциямен қазір де болады. Бір адамдардың жанына тиетін нәрсені айтып жіберетін кезіміз қазір де болады. Сосын айтып жазғаннан кейін артынан ойлайсың. Енді оның амалы болмады ғой. Я болмаса енді түсінгені сол шығар, енді жеткен несі сол шығар. Я болмаса енді үлкен адам ғой. Бәлкім аңғалдықпен айтқан шығар. Я кейде үлкен кісілер аңқау келеді ғой. Ол кісілер тез алданып қалады. Бұл кісілерге кім келіп қалай сөйлесе, соған көңілі жібіп тұрады дегендей. Соны бекер ақ айтқан екенмін деп өкінетін кездер қазірге дейін болады. Өйткені адам, мен ойымша қателік жасамайтын адам болмайды, және қателік арқылы адам өзін түзейді деп ойлаймын да. Өйткені біз егер қателік жасамасақ, онда біз адам емес болар едік қой. Адам болғаннан кейін біз енді қателіксіз тұра алмаймыз. Ең бастысы соны түсіну деп ойлаймын да. Көп байқаймын, бұрынғы жазған нәрселерінен өзі көңілім толатын дүние деген кезде көңілім толатын нәрсені көрмеймін. Мысалы былтыр бір кісілер маған бұрынғы сұхбаттарыңды жинап кітап қып шығарсаң қайтеді деді де. Сонда мен енді оның ішінде бір өлмейтін сұхбат бар ма жоқ па білмеймін шын айтқан кезде. Өйткені олардың көбі сол бір күндік болды, кейбіреулері науқандық болды, кейбіреулері ішінде бәлкім қазір мысалы журналистер шығарып жатыр ғой сұхбаттарын кітап қылып, иә ондай нәрсеге мен кішкене қарсымын да. Бір сұхбаттың бір 30%-ын жарыққа шығаруға болады өлмейтін нәрселер. Ал енді оның ішінде өтіп кеткен, ешқандай өзектілігі жоқ, маңыздылығы жоқ нәрсе болса, оны кітапқа салудың қандай қажеті бар деген дүние туады да. Сондықтан солай қараған уақытта тек қана бір сондай сарапшылармен, мамандармен сөйлескен дүниелер ғана өзекті екенін түсінесің де. Ал енді өзіңнің жаңағы ақыл айтып тастаған кезіңе кейде қазір қарасаң, шын айтқанда ұялып қаласың. Жұлдыз ханым, осы мынаны айтыңызшы, қазір сіз республикалық балалар басылым басқарып отырсыз, Ұлан газетін. Оқырманды қалай тауып жүрсіздер? Бір балалар өз газет оқи ма? Оқыса қалай қызықтырасыздар оған? Өте қиын сұрақ. Оқырманды қалай тауып жүрсіз дегенде, балалар қазір алаңдайтын нәрсе көп. Иә, бұрын мысалы ол бір-екі газет, бір-екі журнал ғана болса, қазір енді Ұлан деген бұл республикалық деңгейдегі қазақ тіліндегі балаларға арналған жалғыз газет деп айтсақ болады. Бізде Шымкентте бір балалар газеті бар, бірақ ол көбінесе сканворд шығарады. Ал енді толық жаңағы бәр түрлі мазмұндағы контент бар, ол Ұлан газеті деп айтуға болады. Қазір біздің 9000-ға жуық оқырманымыз бар. Газеті жазылып алып оқитын. Кітапханадан оқитын, я болмаса жаңағы интернеттен оқитындарды қоспағанда. Жақсы көрсеткіш қой. Енді бұл менің ойымша жақсы көрсеткіш. Енді қалай оқырманды тартып отырмыз? Көбінесе сол жазылу кезінде, енді бір мектептерге де барып сондай не жасай бермейміз, бірақ та егер бізді мектептер кездесуге шақырса, біз міндетті түрде барамыз. Өзіміздің газетімізді солай насихаттаймыз. Екінші құралы қазір өзіңіз білесіз әлеуметтік желіде. Биылғы жазылу кезінде біз мысалы көп әлеуметтік желіні пайдаландық. Жазылыңыздар, балаларыңызды жаздыртыңыздар деп. Неге? Өйткені бізде енді көп нәрсе балаға емес ата-анаға байланысты. Ата-ана өзі түсінбеген жерде ол бала да түсінбейді. Менің аңғаруымда, енді шама шарқым келгенше мен де ақтарып қарауға тырысам, бір жас, бір жетістікке жеткен балаларды бір жиі насихаттауға тырысып жүресіздер. Ал осы насихат балалардың өздеріне қалай әсер етеді? Жақсы әсер етеді деп ойлаймын. Өйткені адам бәрібір жақсы нәрсеге ұмтылады да. Мысалы, Назарбаев мектебінің акцияларын, әртүрлі жобаларын біз көп береміз. Балалар сол мектепке оқуға кәдімгідей қызығады. Сол мектепке баруға тырысады. Сосын кейде біз сол насихаттың кезінде тіпті өзіміз де білмеген нәрселерге кез болып жатамыз. Мәселен, Алматыдағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде өте керемет лаборатория бар екен, зертхана. Сол жерге міндетті түрде ол мектепте оқу емес, қаланың басқа мектептерінен де жаңа робот техникасы үйірмесіне балалар бара алады екен. Мәселен, мен оны өзім де білген жоқпын шын айтқанда. Бұл балалар үшін өте үлкен мүмкіндік деп ойлаймын да. Осындай балаларды көру арқылы балалар ұмтылады. Сосын екінші нәрсе,
біз шетелде оқып келген балаларды өте көп береміз да. Және бұрын неге оны көп береміз? Бізде мынандай көзқарас бар. Шетелге тек қана байдың балалары барады, қарапайым семьяның ауылдан шыққан балалар бара алмайды деген көзқарас бар да. Оның дұрыс емес екенін көрсеткіміз келеді. Мысалы, соңғы уақытта біздің газетімізде жарық көрген балалар, олар бәрі ауылдың балалары. Қарапайым семьядан шыққан әке-шешесі, кәдімгі қатардағы жай жұмыс істейтін балалар, олар өзінің білімін дәлелдеп, тілін жетілдіріп, Америкада, Англияда, я болмаса басқа дамыған елдерде оқып келді және оқып жатыр. Адамға жақсы нәрсені айта берсең, ол жақсы нәрсеге ұмтылады. Одан кейін, мысалы, бір атана, бір кездейсоқ кездесіп қалған маған бір атана айтты да, менің балам кітап оқығысы келеді деді да, сосын кітапханадан барып бір нәрселерді алып оқып жүреді деді, сосын енді өзіңіз кітап алып бересіз ба десем, әпермейді екен. Үйде оқитын бір кітапта жоқ, бір-екі бір журналдар бірдеңелер жатқан, басқа оқитын нәрсе жоқ деді да. Егер сіз балаңызға әкеп бермесеңіз, ол оқымайды. Бастапқы кезде ынталандыру керек. Мысалы, менің бір досым баласына жаңағы кітап, әр кітап оқыған үшін 150 теңге ма, солай ақша береді. Сосын біртіндеп бала басында ақшаға оқып жүрген, кейін уже ақшаны ұмытып кеткен, өзі қызығып кеткен да кітапқа. Сосын жаңағы кейін сол сөйтіп жиналған ақшасына керісінше кітап алатын болған. Жұлдыз ханым, мен бір қысқа сұрақтар қойсам, сіз қысқа жауап берсеңіз. Шетелдерге жиі барып тұрасыз ғой. Несін үйренген дұрыс? Кез келген елден үйренетін нәрсе бар, кез келген елден жиренетін де нәрсе бар. Жақсысын әрдайым алу керек, адам сияқты ғой, мемлекетте адам сияқты. Мәселен, осы соңғы біздің барғанымыз Украинада маған өте қатты ұнаған нәрсе, мынандай тарихи ескерткіштеріне өте мұқият екен. Барлық қаланың келбеті тарихи қала екенін білесің. Мың жылдық тарихы бар қала екенін көресің. Сол жағынан, мысалы, маған өте қатты ұнады. Мысалы, Украинада маған тағы қатты ұнаған нәрсе, кез келген бір көшенің бойында 5-6 жерде өздерінің ұлттық асханасы бар екен. Украинаның ұлттық өздерінің кәдімгі дәстүрлі тағамдары. Және бағасы да өте қолжетімді, сол әр жерге жасап қойған. Бізде енді шетелден бір қонақтар келсе, алып барайық десек, бір мейрамхана, асхана табу өте қиын да. Осындай нәрселерді үйренуге болады деп ойлаймын. Сосын мынандай табиғатқа деген жанашырлық. Енді көп нәрсені үйренуге болады ғой. Ең қарапайым дегенде сол адамдардың бір-біріне деген қарым-қатынасын үйренуге болады мысалы. Мен мысалы осы көп байқаған нәрсем, кез келген осы қай елге барсам да қатты байқаған нәрсем, мындай мүмкіндік шектеулі адамдарға керемет жағдайларын жасап қойған барлық жерде. Мен мысалы саяхаттап жүрген сондай мүмкіндік шектеулі адамдарды көрдім де, ешқандай қиындықсыз басқа мемлекетте саяхаттап жүр. Өйткені барлық жағдай жасалып қойған. Өзіңізді қандай дәуірдің перзенті деп есептейсіз? Өтпелі деп айтқан дұрыс шығар. Өйткені мен мысалы пионер болдым. Мүлдем басқа кезеңде біз дүниеге келдік. Сол мен 7-ші сыныпты бітірген жылы біз тәуелсіздік алдық. 7-ші сынып деген кәдімгі ересек бала, иә, қазір кезбен қарасаңыз 12-13 жасымызда. Сондықтан ол кезде біздің енді көзқарасымыз да қалыптасып қалған. Күн көсеміміз бар еді, бір сондай неде өсіп келе жаттықта, сосын бір сәтте бізге жаңа мектепке форма киім келуге болады деген кезде біз абдырап қалған кезіміз болды да. Одан кейінгі жаңа дағдарыс кезең, басқа кезеңдер енді қазір мүлдем басқа, 15 жыл бұрынғымен салыстыруға келмейді. Бір өтпелі кезең деп ойлаймын, жаңағы бірінші жаңа бір дәуірден екінші дәуірге өту кезеңі, сосын ғасырдың тоғысында тұрдық. Одан кейін енді қазір жаңа былай бейнелі түрде айтқанда тас дәуірінен ақпараттық дәуірге өту кезеңі, сондықтан өтпелі деп. Неден қорқасыз? Көп нәрседен қорқам. Негізі өте қорқақ адаммын, сондықтан көп нәрседен қорқам. Мысалы, кейде қарапайым ғана ертеңгі күніміз қалай болады, осының бәрінде қорқынышты сезімдер болады. Қандай арманыңыз бар? Арманым енді жай пенде ретіндегі бір армандар ғой. Біздің адамның кейде орындалатын арманы болады, орындалмайтын арманы болады дегендей. Пенде ретіндегі бір арманым анамды теңізге алып барғым келеді. Білмеймін енді. Қара теңіз ба, ол қандай теңіз? Бір теңізге өзім баяғыда бір берген уәдем болған. Соны апарғым келеді. Ол бір енді әзірше орындалмай. Орындалады деп ойлаймын, Құдай қаласа.
Сосын енді жалпы енді арман адамның көп болады ғой. Жақсы нәрсені армандаймыз ғой бәріміз. Бәріміз жақсы өмір сүргіміз келеді. Балаларымыздың жақсы болғанын қалаймыз. Бір жерден бір жақсы нәрсе көрсек, осындай бізде де болса дейміз. Енді ондай армандар көп, бірақ та енді жоспарлап жүрген бір арманым сондай. Енді одан басқа да жақсы армандарым бар, бірақ енді арманды да айтпайды дейді ғой. Айтпай қояйын. Бәрекелді. Армандарыңызға жетіңіз, армандарыңыз орындалсын. Осылай уақыт бөліп Асыларнаның студиясына келгеніңізге алғыс айтамыз. Көп-көп рахмет. Жақ жасаңыз, ауырмаңыз, ісіңізге береке тілейміз. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермендер, осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған журналист Ұлан газетінің бас редакторы Жұлдыз Әбділда ханым. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.